Assalamualaikum kadirli körmen. Атырау теледидарынын түйүн акпаратта сараптоо бағдарламасы сиздердин назарларыңызда. Эсен сау барыңыздар. Биз бүгүн сөз басын улут устазы Ахмет Байтурсулунун мына бир даналыгынан басталды жөн көрдүк. Билимди болууга окуу керек, бай болууга кәсип керек, күчтүү болууга бирлик керек. Осы керектердин жолунда жумуш иштөө керек дейди ал. Ал муну бекерге айткан жок. Билим алып кәсибиңде адал істесең, барлық әрекеттің ортақ мүддеге тоқайласарын, ал ортақ мүдде жолында бірліктің нығаятынын жақсы білсе керек. Бізге қазір дәл осы ұстаным қажет. Себебі жаңаша даму бағытына қадам басқан қазақ елінің қалыптасқан ақыл парасаты, кемел ойы, келешекке қарайтын бағыт-бағдары болуы тиіс. Дәл бүгін елде жасалып жатқан өзгерістер, саяси реформалар, перспективалық бағдарламалардың бәрі осы мақсатты көздейді. Осыған біз бір кісідей жұмылып іс қылғанымыз жөн. Әйтпесе тағы да сол Байтұрсыновша айтсақ, біреу жұмыс қылайын десем тұрған жерім жаман дейді. Біреу маңайындағы елім жаман дейді. Бұлардың бәрі де бос сөз. Осы аптадағы Қазақстанда болған саяси өзгерістер, кадрлық ауыс-түйістер де болашақтың қамы үшін. 26 қаңтарда ел парламентінің сенатының жаңа құрамы жасақталып, қолданыстағы заңнамаға сәйкес толық жұмысына кірісті. Президенттің ұсынысымен Мәулен Сағатханұлы Әшімбаев парламент сенатының төрағалығына бірауыздан сайланды. Ал оның орынбасарлығына бұған дейін бас прокурор, жоғарғы соттың төрағасы болған Жақып Асановтың кандидатурасы мақұлданды. Енді парламенттің төменгі палатасы мәжілістің жаңа құрамы сайланғанға дейін заңдар мен конституциялық заңдарды қабылдау қызметі толығымен сенатқа жүктеледі. Бастысы 19 наурызда өтетін саяси науқан елді жік-жікке бөліп ажыратуды көздемеуі тиіс. Керісінше, қалың бұқараны біріктіруі шарт. Бұған парламент мәжілісі мен жергілікті мәслихаттардан үмітті азаматтар да сақ болғаны жөн. Әрине, әркімнің өз пікірі болуы заңды, оған ешқандай шектеу де жоқ. Дегенмен, жауырды жаба тоқып, ел арасында іріткі салуға, мемлекеттің ертеңіне кесірін тигізуге болмайтыны анық. Мұны президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев сенаттың мәжілісінде айтты. Ақиқаты да сол. Депутат болуға құлшынғандардың ел арасында дүрбелең туғызбай, тыныштық пен бірлікті сақтағаны аса маңызды фактор. Жақында жоғары палата депутаттарының жартысына жуығы жаңарды, тағы бірнеше сенаторды президент тағайындады. Сенат құрамын жаңғырту үрдісі осымен аяқталды. Ал бүгін президент ұсынысымен төрағасы сайланды. Былтыр қарашада президент, биыл қаңтарда сенат сайлауы өтті, алда тағы саяси науқан көктемде халық мәжіліс пен мәслихат депутаттарын таңдайды. Мұның бәрі конституциялық реформа нәтижесі деді президент. Алда әлі ауқымды жұмыс бар. Басты мақсатымыздың бірі қоғамда өркениетті саяси дәстүрді орнықтыру. Ол үшін жоғары саяси жауапкершілік мәдениетін қалыптастыруымыз керек. Онсыз тұрақты әрі жан-жақты даму мүмкін емес. Референдумда халықтың қолдауына ие болған конституциялық реформаны жаңа саяси дәуірдің бастауы деуге болады. Бұл өзгерістер еліміздің саяси жүйесін эволюциялық жолмен дамытуға жол ашты. Конституциялық реформалар өз нәтижесін бере бастады. Ұзақ уақыттан бері елімізде алғаш рет жаңа партиялар ресми түрде тіркеліп жатыр. Елімізге жауапкершілігі жоғары партиялар қажет. Олар халықтың мүддесін тиімді қорғай білуге тиіс. Сондай-ақ мемлекет тұғырын нығайту және ел бірлігін сақтау мәселесін бәрінен биік қою керек. Партиялар азаматтық қоғамның басты тірегі болуға тиіс. Жұртшылықтың талап тілегіне жете мән беріп, жүйелі жұмыс жүргізу қажет. Өз бағдарламасын заңды жолдармен іске асыру керек. Әділдік, ашықтық, шынайы бәсеке, үшеуі саяси үдерісте үзілмеу керек, президент мұны тағы еске салды. Алдағы сайлауда партиялардың бәріне бірдей мүмкіндік беріледі. Әкімдер қандай да бір саяси ұйымға жетекшілік ете алмайды. Ата заңға енгізілген өзгеріске сәйкес президент барлық саяси күштен тысқары тұруға тиіс. Мәжіліс пен мәслихат сайлауы жаңа әрі әділ ереже бойынша өтеді. Алдағы сайлауды Қазақстан парламентаризмі тарихындағы жаңа кезеңнің бастауы деуге болады. Қоғамның түрлі өкілдерінің мүддесін партиялар арқылы қорғау мүмкіндігі артады. Сайлау елді бөлетін емес, біріктіретін науқан болу керек. Президент осыған ерекше екпін берді. Үміткерлерді қоғамға іріткі салатын әрекеттерден аулақ болуға шақырды. Қазақстанда пікір алуандығына ешқандай шектеу қойылмайды. Заңға қайшы келмейтін барлық іс-әрекетке рұқсат беріледі. Дегенмен бір нәрсені бәріміз қаперде ұстауымыз керек. Сайлау
елді бөлетін емес, біріктіретін науқан болу керек. Аңдамай айтылған артық сөз, немесе ойланбай жасалған оқыс қадам бүкіл елдің болашағына кесірін тигізеді. Әрбір отандасымыз осыны дұрыс түсінуге тиіс. Мемлекет басшысы саяси күштер халықтың мұң мұқтажын ескеріп, мәселелерін шешуге күш жұмсау керек екенін айтты. Әлеуметтік маңызы бар бастамаларға қолдау көрсетіледі. Бастысы саяси радикализм мен экстремизмнің кез келген түріне орын жоқ деді Тоқаев. Бізде саяси көзқарасы әртүрлі партиялар бар. Кандидаттардың түрлі мәселе бойынша ұстанымдарының бірдей болмауы заңды құбылыс. Бірақ көзқарастары мүлде қабыспайтын ымырасыз қарсыластардың өзіне ортақ құндылықтар бар. Ол біздің қасиетті отанымыз және қастерлі тәуелсіздігіміз. Болашақтың алдында бәріміз бірдей жауап береміз. Сондықтан біз ортақ мақсат жолында бірігуіміз керек. Кез келген саяси мүддеге қарағанда мемлекетшілдік қасиет әлдеқайда биік тұруға тиіс. Қазір қоғамға әр сөзі мен ісіне жауапкершілікпен қарайтын саясаткерлер қажет. Президент осы сенімді жоғалтып алмауға шақырды. Арасында да егер сенімге селкеу түссе, оны қайтадан қалпына келтіру өте қиын әрі ұзақ процесс. Әсіресе халықтың сабыр төзімімен ойнауға болмайды. Қандай қиындыққа да төзе білген халқымыз бұдан жаманында да тойға барған. Оның қасында қазір ханға сәлем берген де емес пе? Тек әр іске де асығыстық жараспаған. Бәрі бір күнде бола қалмайды. Сондықтан жақсы тұрмысқа біртіндеп келеріміз қақ. 23 қаңтардан басталған шетелден әкелінген көліктерді заңдастыру ісі де осы сөзімізге дәлел. Шамамен 2018 жылдан бері көтеріліп, күрделі проблемаға айналған бұл мәселеге мемлекеттің өзі тікелей араласты. Тиісті заңнамаға өзгерістер енгізді. Ақ номер алуға асыққандар сонда да тыншымай тұр. Қазір қай өңірде де мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарына ағылған халықта есеп жоқ. Енді қайтсын, мыңды беріп бірді алған дүниесін бір-ақ күнде көлік тұрағына тапсырғысы келмейді. Таңнан бері орталыққа бет алған азаматтардың легі тоқтар емес. Мекеме маң көліктерге лық тола, барлығы ақ нөмірге асыққандар, бірақ көбінің көлік құжаттары дұрыс емес. Кейбірі криминалдық тексерістен өтпей қалып жатқанға ұқсайды. Азаматтар тарапынан шетелге барып есептен шығару бойынша шағым көп. Бірақ аяқтай барудан басқа шара жоқ. Шақшадай басы шарадай болғандар шаршаса керек. Өз мұңдарын айтып та қалды. Они же это прекрасно понимают, что если машина сейчас уедет в Армению, назад она не вернет. Олар мұны жақсы біледі. Егер көлік Арменияға қайтып баратын болса, кері қайтпайды. Егер есінде қарыз болатын болса, оны алып қояды. Сөйтіп біз машинасыз қаламыз. Ал енді бірі көптен армандаған ақ нөмірге қол жеткізген. Түн ұйқысын төрт бөлген уайымы сейіліп, сенген үміт ақталды. Қолына нөмірін ұстаған тұрғын қуанышында жасырмады. Бұдан былай темір тұлпарын ешкім жатсынбайтынына дән риза. 2019 жылдары көлігімде содан сары нөмірге неге тартылай регистрация жасап соған қой қойып содан енді осы нөмірді асыға көп күттік содан келіп қуанышымда шек жоқ енді. Заңдастыру басталғалы 10-нан аса тұрғын мемлекеттік нөмірге ие болған. Сондай ақ көбінде көршілес Ресейден келген көліктерде де мәселе бар анықталуда. Көп азаматтарда Ресей Федерациясының азаматтарда олардың жібереді нелерін ПЭП арқылы банаға өтініштерін салады, а олардың көбінде ограничение келіп тұр. Себебі бұл автокөліктер есепке қойылмайды. Есепке қою үшін қай мемлекетте Ресей мемлекетінде тұрса, сол мемлекеттен ограничение түсіріп, есептен түсірген қағаз алып, содан кейін бар бұл ақ мемлекеттік бизнес алу мүмкіндіктер бар. Айта кетейік, шетелдік көліктерді заңдастыру 1 шілдеге дейін жалғасады. Талап бойынша автокөлік Қазақстанға 2022 жылдың 1 қыркүйегіне дейін әкелінген болу керек. Криминалдық есепте болмауы тиіс, басқа мемлекетте бұрынғы тіркелген жері бойынша есептен шығарылуы қажет. Сондай-ақ азаматтар Егов.кз электронды үкімет порталы арқылы және 2 деңгейлі банктердің қосымшалары арқылы өтініш бере алады. Әрине, мұндай істің бірден саптылуы мүмкін емес. Әлде біршама дүрлігі болары сөзсіз. Себебі көлікті әр жақтан әкелген, немесе ортадағы делдалдар арқылы алған. Ал оның артында небір қитұрқылықтар жатқанына күмән жоқ. Сырттай сүп-сүйкімді көліктердің құжаттарында да біраз олқылықтар болуы әбден мүмкін. Өйткені кім-кімде қолындағысын бұлдағысы келіп, түрлі айла шарғыға барады. Бұқа болса бұқа болсын, балаларға сауын болсын деп ала салғандардың әлі біраз шақшадай басы шарадай боларын ескерсек, қазақтың біреудің қаңсығы біреуге таңсық деген сөзі ойға оралады.
Сауда сақалы сипағанша демекші, сатқан адам алмысақтың арғы тағдырына басына орта қоймайтыны түсінікті ғой. Ол түгілі облыс аумағындағы пайдаланылмаған жер алқаптарының өзін құжатта аты жөні тайға таңба басқанда көрініп тұрса да, әлі күнге дейін мемлекет иелігіне өткізуісі толық аяқталмай келеді. Жер қатынастары басқармасының мәліметіне сүйенсек, күні бүгінге дейін Атырау облысында ауыл шаруашылығы мақсатындағы 185 жер телімі қайтарылған. Барлығы да өз мақсатына пайдаланылмаған, яғни игерілмеген телімдер. 2022 жылдың қорытындысы бойынша облыс көлемінде 206 мың гектарды құрайтын ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер учаскелері мемлекетке қайтарылды. Оның ішінде 190698 гектар жайылым, 140 гектар шабындық, қалған 15371 гектар өзге де жерлер санаты болып саналады. Бұл бағытта жұмыстар жүйелі түрде жалғасуда. Әрбір берілетін жер учаскесі ауыл шаруашылық болсын, басқа да болсын, белгілі бір мерзімге жалға беріледі. Жалға берілгеннен кейін, егер мерзім өтіп кеткеннен кейін, егер жол игерілмейтін болса, ол мемлекеттік меншігіне кері қайтарылады. Яғни атап өткенде, мына қалған жер көлемі осындай мерзім өтіп кетуіне байланысты қайтарылған жер. Қайтарылған жерлер бойынша Индер ауданы көш бастап тұр. Мұнда 90 мың гектардан астам жер учаскесі мемлекетке өтті. Одан кейін Құрманғазы ауданы, Атырау қаласы, Қызылқоға, Жылыой, Махамбет, Исатай және Мақат аудандар тұр. Белгілі 22-нің қыркүйек айына дейін анағы жер басқару комитетінің жергілікті департаменті тексеру жұмыстарын жүргізе алмаған болатын. Себебі мораторий болатын. Мораторияның арнайы елбасымызбен күші жойылып, тексеріске жол ашылды. Осыған сәйкес аталып отқан жер ресурстық басқару жергілікті департаменті арнайы өзінің нұсқамаларын беріп, хабарламалар беріп жұмыстарын жүргізіп жатыр. Биылғы жылы, яғни 2023 жылы өңіріміз мемлекетке 210 мың гектар жерді қайтаруы тиіс. Бос жатқан жерлер қайта конкурсқа түсіп пайдаланымға берілмекші. Алдымен түсінік жұмыстары жүргізіліп, одан кейін қайтару жұмыстары жоспарда тұр. Әрине, барлық істе де халыққа түсінік жұмыстары жүруі шарт. Ал онсыз ешбір істің нәтижесі жоқ. Әсіресе жер мәселесінде бұған аса жоғары маңыз берген жөн. Әйтпесе қандай дүрбелең боларын 2016-ның көктемі көрсетті ғой. Сонда да біз жерді игеру мәселесіне әлі де немқұрайлы қарап келеміз. Қаншама кең алқап ен жатыр. Әрге бармай-ақ, Атырау облысының аумағын алсақ, қайда барсаңыз да қамбар ата тұқымы үйірімен жүр. Бұрынғыдай ақтыл қойды өргізген шопандар әулеті тым аз. Тіпті сиыр ұстап, сауын гүртін ұйымдастырып отырғандар да некен саяқ. Ал жылқыны үйірлеп ұстайтындардың оны сойып жегеннен басқа кәдеге жаратып отырғанын көрмедік. Не сауып қымызы жоқ, не тұқымын асылдандырып отырғаны, болмаса бәйгеге ат жаратып жүрі көздіргендерін естімеппіз. Сонда сырты түк, іші боқ қайуаннан ақыл аспаса адамның артылған жері бар ма? Мұны айтқан біз емес, хакім Абай еді. Ал жайық бойындағы егіншілерді алыңыз. Олар да егін салғанмен жұмысшыны өзбек елінен әкелуге мәжбүр. Сонда маңдай терлетіп еңбек етпесе, отбасына табыс қайдан келмек? Осы жағы түсініксіз. Мұндайда 6852 аралдан тұратын Жапон елінің еңбекқорлығына таңдай қақпасқа амал жоқ. Халқымыздың көрнекті қайраткері аса ерекше тұлға Әлихан Бөкейханның бір сөзі бар. Жапонда кісі қажетіне жаратылмаған алақандай жер жоқ. Онда мұндай ыждағатты жанкештілік болмаса, аштан өлесің дейді ғұлама. Шынында да солай. Азия елдерінің ішінде орта ғасырлардағы жойқын жорықтардан, одан кейін отаршылық тәуелдіктен аман қалған екі елдің бірі болса да, Жапонияның өнеркәсібі 19-шы ғасырда қауырт өркендей бастады. Мұны да Әлихан Бөкейханның бостандыққа апаратын жалғыз жол ұлттық ынтымақ қана деген сөзімен шегелеп қойған жөн болар. Еңбекқорлық қана ынтымаққа жетелейді. Ауыл шаруашылығы министрлігінің кеңейтілген алқа мәжілісіндегі әңгіме ауанында қайта-қайта халықты еңбекке баулуға қарай ойса берді. Әйтпесе бұрын ауладағы малының ауру сырқаудан аман болуына жұмылатын жұрт бүгінде вакциналауға да аса құлықты емес. Бүкіл шығынын өкімет өз мойнына алғанмен екпе салынбағандықтан түрлі ауру әлсін-әлсін өршіп тұр. Ал биыл екпеге республикалық бюджеттен 3,5 миллиард теңге қарастырылыпты. Пиязды сыртқа шығаруға қойылған шектеу жарты жылға дейін созылуы мүмкін. Бұған Ресей мен Өзбекстанда бағаның қымбаттауы себеп болып отыр. Қазір елде пияздың 100 мың тоннадан астам қоры бар. Дүкен сөрелеріне ерте пісетін көкөніс келгенше көктемге дейін осы өнімді сақтау керек деді министр.
Очень много лука наших сельхозтоваров. Қазірдің өзінде біздің өндірушілер өте көп пиязды сыртқа сатып жіберген, жақсы бағамен экспорттаған. Пияздың көтерме бағасы 150-170 теңге болып тұр. Ал Ресейде, Өзбекстанда, басқа да көрші елдерде көтерме бағаның өзі 240 теңгеден асып кеткен. Сондықтан пияз бағасын тұрақты сақтау үшін сыртқа шығаруға шектеу қойылып отыр. Саладағы өткір проблеманың бірі вакцинациялау. Былтыр оңтүстік шығыс аймақтардағы малдар ғана егілсе, биыл бүкіл өңір қамтылады. Бұл ет экспорт әлеуетін арттырудың бір тетігі. Халықаралық эпизоотикалық бюроның аса қауіпті аурулар тізбесіне 88 індет енген. Оның 23-іне қарсы вакцина республикалық бюджеттен сатып алынады. Аусыл соның ішінде мемлекет сатып алған вакцина қарапайым халыққа да, шаруа қожалықтарына да тегін. Вакцина салынатын 8,5 миллион бір қара. 20 миллион қой. Халықаралық бюроға мәліметтер берілді. Қазір сол жақтан комиссия тосып отырмыз. Майда 90-шы сессиясында шешім қабылданды. Қазақстан аусылдан таза вакцина қолдануымен деген. Қымбатшылық қысып тұрған шақта азық-түлік бағасын реттеу министрлік алдында тұрған негізгі міндет. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялардың әлеуетін пайдаланып, фермерлерге 4%-лық ұзақ мерзімді несиелер беру көзделген. Қарашөкеев бағаны реттеуде озық тәжірибелер ескеріледі деді. Қазір әр өңірдің өнім өндірудегі әлеуеті зерттеліп жатыр. Жобалардың ішінде сүтті тауарлы фермаларды соғу, өңірлерде құс фабрикалы етті бағытты құс фабрикаларды соғу, тағы да мына көкөністерді мынау жаңбырлатып суару алқаптарын ұлғайту, сосын балық етіне де арналатын болады. Саланы оның ішінде ветеринария жүйесін цифрлық форматқа көшіру бойынша жұмыс жүріп жатыр. Бұл қызметкерлерді қағаз бастылықтан босатып, ақпарат беру процесін автоматтандыруға және жануарларды есепке алуды жеңілдетуге мүмкіндік береді. Бұл ветеринария мамандарының жалақысы 35-50%-ға өседі. Әлбетте маманның жалақысының өскенін құптаймыз. Әсіресе мал маманының. Өйткені мемлекеттің саясаты мал басын көбейту болғанмен, оның ем-домын жасайтын маман таппай, ауыл халқы мен шаруагерлер қиналып жүрген рас. Дәл осындай қамқорлықты халықтың нағыз мұқтаж санатындағылар да сезінуі тиіс. Оған толық негіз де, мүмкіндік те, қабілет те бар. Мысалы, Атырау облысында жастарға арналған тұрғын үй бағдарламасы жүзеге аса бастады. 35 жасқа дейінгі тұрғындар енді барынша тиімді шарттармен баспана сатып ала алады. Олардың қатарында дәрігерлер, мұғалімдер, мәдениет пен спорт қызметкерлері, жоғары оқу орындарының оқытушы профессорлар құрамы, ғылыми зерттеу институттарының ғылыми қызметкерлері және ата-ана қамқорлығынан айырылғандар, яғни жетім балалар санатымен кезекте тұрған азаматтар баспана алуына мұрсат берілген. Бағдарламаны іске асыру жөніндегі екі жақты келісімге Атырау қаласының әкімі мен облыстық отбасы банкінің филиал директоры қол қойды. 35 жасқа дейінгі жастарға арналған бағдарлама болып табылады. 18 миллион теңгеге шейін несиелендіріледі. Жылдық пайызы 5%, бастапқы жарна 10%. Нарықта бастапқы үйден және қолданыста болған үйлерден алуға мүмкіндіктері бар. Ағымдағы жылдың 1-ші ақпанынан және 20-ші ақпан аралығында Атырау қаласы бойынша құжаттарды қабылдау жұмыстары жүргізіледі. Құжаттарды жазбаша түрде қабылдаймыз. Мына әлеуметтік желілерге қандай құжаттарды тапсыру қажеттігі жөнінде хабарландыру беріліп, жұмыстар жүргізілуде қазіргі уақытта. Бұл жерде мүмкіндік шектеулі жандарға жеңілдік болады. Бал есептегенде, ұпай есептегенде қосылады. Атырау облысы жастарды тұрғын үймен қамтамасыз ету бағдарламасын қолға алған 7-ші өңір. Жоба бұған дейін Алматы, Астана, Қарағанды, Тараз, Қостанай және Алматы облысында жүзеге асырылды. Барлығын қосқанда облыс әкімдіктері мен отбасы банкінің жастарды несиелендіруге жұмсаған ортақ бюджеті бүгіннің өзінде 60 миллиард теңгеден асты. Атырау жастары бағдарламасы бойынша әлеуетті несие алушылардың тізімін жергілікті әкімдік қалыптастырады. 1-ші ақпан мен 20-ші ақпан аралығында өтінімдер қалалық және аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімдерінде қабылданады. Сонымен қатар бұл бағдарламаға ерлі зайыптылардың біреуі қатыса алады. Енді бізде 20-ші ақпанға дейін арыз қабылдау жүргізіледі. Одан кейін ұпайды санақтау, ұпайды санақтағаннан кейін қателеспесем бір айдай уақыт беріледі. Бір айға дейін егерде ұпай тез арада саналып жатқан жағдайда отбасы банкіге тізім жіберіледі. Шамамен бұл бағдарлама бойынша біздер 100-ге жуық жас мамандарды, жастарды осы бағдарлама бойынша несиелендіреміз деген ойдамыз.
тизим жиберилгенден кийин биздин банкка келет ул азаматтар холдарында жеке куалектери менен жана эле биздер бул азаматтардын табысын эсептейбиз. Эгер де табысы жеткен жагдайда ул азаматтарга 2 ай убакыт берилет. 2 ай аралыгында осы мана айтылгандай несе боюнча шеңберде, яны 18 миллион немесе 13 миллион теңге сай олар өздеріне пәтер немесе тұрғын үй іздей алады. Қатысушылар тізімі құрылғаннан кейін олардың барлығы банктен несие алуға жолдама алады. Үміткерлер өздерінің төлем қабілеттілігін растап, жылдық 5% бен займ ала алады. Мұнда алғашқы жарна 10% ғана болмақ. Бағдарлама қатысушыларына берілетін несиенің ең жоғары сомасы Атырау қаласында үй сатып алу үшін 18 миллион теңге, облыс көлемінде үй сатып алу үшін 13 миллион теңгеге дейін. Несие мерзімі 19 жылға дейін қарастырылмақ. Баспана демекші. Биыл әлеуметтік осал топтағы отбасыларға 220 пәтер берілмек. Жұрт соған зар болып жүрсе, қазынаның есебінен берілген жалдамалы баспана алғандар қолда бардың қадіріне жетпей жүр. Санитарлық талаптарды орындамайды, қауіпсіздік шараларын сақтауға салақ. Енді амалсыздан үйде тұрғындардың өз атына жазып беру мәселесі қарастырылып жатыр. Облыс көлемінде 16 мың әлеуметтік осал топтағы отбасы тұрғын үй кезегінде тұр. 2022 жылы осы санаттағы тұрғындарға баспана беру үшін бюджеттен 5 миллиард теңге қаражат бөлінген. Нәтижесінде 830 шаршы метр, яғни 6552 жалдамалы пәтердің кілті тұрғындарға табыс етілді. Десе де қазіргі таңда баспана алушылардың арасында наразылық та жоқ емес. Туындаған мәселелер шешу мақсатында құрылыс басқармасында бірқатар жұмыстар атқарылуда. Яғни ол жанады 50-60 жылға дейін кейбір жерлерде, кейбір аудандарда 100 жылға дейін арендалық қылып берген. Яғни ол жаңағы алған тұрғын өзіне аудара алмайды уақытша. Сол мәселені біздер көтеріп жатырмыз. Жаңағы бергеннен соң өзінің атына беру мәселесі. Себебі ол жерде ары қарай күтіп ұстау мәселесі бар ғой. Әр тұрғын өзіне жекеге берілгендіктен өз үшін күтіп ұстайды. Қазіргі таңда ол арендалық болып тұрғандықтан, яғни жаңағы әкімшіліктің балансында деген сияқты мәселелер туындап, тұрғындардың арасында кішкене наразылық туындап жатыр осы мәселеге сәйкес. Қазіргі уақытта Атырау қаласында 27 тұрғын үй кешенін салу жоспарланып отыр. Бұл бағытта қалалық сәулет және қала құрылысы бөлімімен келісілген эскиздік жоба бар. Вот кроме того, хотелось бы отметить те ЖК, которые строятся без разрешения. Сонымен қатар үлескерлерді тартуға рұқсаты жоқ тұрғын үйлерді атап өткім келеді. Егер қандай да бір күтпеген жағдай орын алса, құрылыс салушы банкротқа ұшыраса, немесе кетіп қалса, яғни егер ол құрылыстан бас тартса, құрылысты аяқтағанға дейін ақша салғандар қаражатынан айырылып қалуы мүмкін. Бізде ондай екі жағдай болды. Бұл Жібек жолы және Ақмаржан тұрғын үй кешені. Ал барлық құжаттары түгел тұрғын үй кешенін салушылар тұрғын үйдің аяқталуына кепілдік береді. Өткен жылы жауапты сала мамандары құрылысқа қолданылатын материал сапасына жоспардан тыс 39 тексеріс жүргізіп, ескертулер мен оларды жою мерзімдері көрсетілген 13 ұйғарым шығарған. Сондай-ақ тексеру нәтижесінде заңсыздықтар анықталып, 45 миллион теңге айыппұл салынған. Мәселе май жөнінде. Шындап келсек, әлеуметтік желіде әкім қараны жерден алып, жерге салып жататын тұрғындардың өздерінде де осындай айып кінә болып тұрады. Сонда да олар өздерін ақ жұмыртқа сарыуыз болып көрсетіп, кінәні өзгеден іздейтін шындық. Бірақ сол шындықты өзіміз көрмейтініміз қынжылтады. Шындық жайттың тағы бірі Ақыстау ауылында. Исатай ауданының орталығындағы балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің жағдайы қиын. Даярлық клубтарында балалар жаттығуды сыртқы киіммен жасайды екен. Ақыстау ауылындағы облыстық білім беру басқармасына қарасты Барыс балалар мен жасөспірімдер дене шынықтыру даярлық клубы спорты залының күйі көңіл көншітерліктей емес. Оның бірі жылудың дұрыс берілмеуі. Спорттық кешен іші салқын, балалар сырт киіммен жаттығу өткізуде. Осы Барыс спорт клубында 4-5 жылдан бері жұмыс жасаймын. Өзім гандбол бөлімінің жаттықтырушысы боламын. Осы алаңда қысты күндері өте салқын, қолайсыз. Және де кішкентай балдар болса, алдағы уақыттарда жарыстар бар. Сол кезде кішкене қолайсыздық танытады. Ал спорт клубтың Тұшыққұдық ауылындағы жаттығу мекемесінің жағдайы өте нашар. Нысанның қабырғасы ескіріп, әбден тозығы жеткен. Десе де спорт алаңының балалар шынықтыруға толыққанды мүмкіндігі сай келмесе де, спортшылардың жетістігі мол. Мұнда Қазақстанды, облысты әлемдік аренаға танытып жүрген жастар жетерлік.
Солардың бірі Еркебұлан Қуанғалиев. Жауынгерлік самбыдан Азия әлем чемпионатының күміс жүлдегері, осы клубтың мүшесі, ауыл тұрғыны. Бүгінде Тұщықұдық елді мекенінде жас балуандар жеңісті қолдан бермей келеді. Ауылымызда осы залда жаттығу жатырмыз. Күні кеше Семей қаласында өткен Қазақстан кубогының жеңімпазы атандым. Сол жарыста Қазақстан Республикасының спорт шебері нормативін орындадым. Ендігі ойымыз осы залымыз көркейіп, бұдан да жақсарып жатса, бұдан да жоғары жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. Ендігі алдағы мақсатымыз көктуымызды әлем біріншіліктерінде желбіретіп, чемпион болу. Ақстау ауылында 2009 жылы қолданысқа берілген спорттық кешенге алдағы уақытта жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Ал Тұщықұдықтағы жаттығу мекемесін қалыпқа келтіру мәселесін қоғам белсенділері көтермек. Олар ауылдағы спорттық нысандарды жай күйіне көңілдері толмай, Қазақстанның көк байрағын көтеріп жүрген өрендерді қолдайтындықтарын, барлық мүмкіндік қарастыруға жұмыстанатындықтарын жеткізді. Өскелең ұрпақтың спортпен айналысып, тек қана денесін шынықтырып емес, сонымен бірге елдің қорғаны болу, ұлттың болашағын жасау осындай шағын спорт залдардан шығып жатыр. Қазіргі өркениетті заманның жағдайын жасай алмай отырмыз. Мынау осы бөлменің ішінде жаттыққан анау Азияның күміс жүлдегері Қуанғалиев Еркебұлан, әлем кубогының күміс жүлдегерлері осы жерде дайындалып, балалары жаттығатын қазір бізге орын керек. Бұл қоғамдық кеңестің де жалпы осы жерде жаттығатын балалардың ата-аналарының да бізге қойып отқан талабы. Өркениетті заманның жағдайын жасай алмай отырмыз. Мынау осы бөлменің ішінде жаттыққан анау Азияның күміс жүлдегері Қуанғалиев Еркебұлан, әлем кубогының күміс жүлдегерлері осы жерде дайындалып, ал дайындық жасайтын жердің ұсқырмандай болып тұрғанда Барыс клубының жағдайының қиын екендігін көрсетеді. Сондықтан осы қиындықтардың шығудың бірден бір жолы салынып бітіп жатқан Тұщықұдықтағы фокты ең болмағанда уақытша болса да сол жерде жаттығуына мүмкіндік жасауымыз керек. Себебі осы жердің, осы өлкенің балалары жаттығатын қазір бізге орын керек. Бұл қоғамдық кеңестің де жалпы осы жерде жаттығатын балалардың ата-аналарының да бізге қойып отқан талабы. Жалпы аудан бойынша 7 ауылдық округті қамтып тұрған балалар мен жасөспірімдер дене шынықтыру даярлық клубында 18 жаттықтырушы, 520 бала спорттың 14 түрінен шеберліктерін шыңдауда. Додада топ жарған жастарға қолдау көрсету үшін белсенділер де аянып қалмайтындықтарын жеткізді. Дұрысақ, бұл шынында да жедел назар аударуды қажет ететін мәселе екен. Елдің намысын қорғаймын деп белін буып тұрған балдырғандардың намысын қайырғанмен бірдей. Ал Жылой ауданының Қосшағыл ауылындағы 900-ге жуық оқушы мердігердің кесірінен мектепке сыймай 4 ауысымда оқуға мәжбүр. Жауапсыз мердігердің салғырттығынан ауылдағы 900-ге жуық бала 320 орынға шақталған бастауыш мектеп ғимаратында 4 ауысымда оқуға мәжбүр. Күніне 4 сабақ қана өтеді. 5 пән онлайнға ауыстырылған. Аядай нысанда бөлме тапшы. Жүздеген мұғалім де кабинеттен қағылған. Онлайннан білім ала алмайды да бала. Ал көп айтып отырады, ізденіп алуға болады деп. Ол барлық бала ізденімпаз деп айта алмаймыз. Балаларға толыққанды сабақ өтсе дейміз ғой. Ал мектеп интернаттың сырты да іші де жайрап жатыр. Оны бастан аяқ күрделі жөндеу үшін бюджеттен 548 миллион теңге қаржы бөлінген. Нысанды өткен жылдың қарашасында тапсыру тиіс мердігер жұмысты оқсатпады. Зардабын ауылдықтар көріп отыр. Бұл мектеп бітпейді, жұмысы баяу жүріп жатыр. Ішіндегі өзбектер үй жағалап есік терезе салып жүр. Келіп жатқан материалды ПГС-ті бәрін сатып жатыр деп мен жиналыста айқайлап шырылдап тұрып айттым. 45 терезе, 5 есік салынған жоқ. Күрделі жөндеудің тек 50% ғана аяқталған. Оның өзі сын көтермейді. Ал 120 балаға арналған интернаттың бірінші қабатындағы еден сол күйі төсеусіз жатыр. Әлі 157 миллион теңге игерілмей тұр. Ал бұл мектептің спорт залы. Мұнда жұмыс тіпті басталмаған. Құрылыс материалдары қорабымен ашылмаған күйі жатыр. Ал оқушылар дене тәрбиесі сабағын үйінде онлайн оқуда. Шымкентте тіркелген құрылыс компаниясы Қосшағылдағы мектептен бөлек қаладағы екі білім мекемесінің де күрделі жөндеу жұмысын аяқсыз қалдырған. Мердігерге қатысты бірнеше рет іс қозғалды, нүктесін сот қояды. Мекемеге хабарласу мүмкін болмады. Мердігер компанияға жазбаша түрде барлығын жазып отырмын.
Bitpey qalgan jerlerin barlığını körsetip otırmın. Ötküzetin şaralardın barlığını koridorda ötküzemiz. Ol maselenin barlığı janağa medigerdin jawapkerşiliksizinen basталып турган нерсе. Сот аякталмай, әрине, ол жумыс өзүн жалгасын таппайды. Энди шартты бузуп жаңадан істеу үшін әрине ол дейтін жаңадан процесстер керек болады, ол уақыт алады. Өңірде қайта жаңғыртуды қажет етіп тұрған 8 білім мекемесі бар. Оған 4 миллиард 271 миллион теңге ақша бөлінген. Ал күрделі жөндеуі басталып, аяқсыз қалған 3 мектептің жыры әзір бітпейтін сыңайлы. Өйткені соттың қашанға дейін созылатыны белгісіз. Айтатыны жоқ. Осындай олқылықтар істі ілгерілетпейтіні өзінен өзі түсінікті. Әйтпесе, әркім өз жауапкершілігін түзесе, жап-жақсы ел боларымыз кәдік. Жасыратын жоқ, заман жақсарған сайын талғамы да өсе түсетін халыққа ең қажеттісі инженерлік инфрақұрылымның сапалы болуы, оқу, медицина, мәдениет пен спорттағы нысандардың ойдағыдай қызмет жасауы. Бұқараға бұдан артық аста төк игілік керек болмас сірә. Амал не? Жағдай олай емес. Былтыр облыста көлік жолын жаңғыртуға жергілікті бюджеттен 37 миллиард 400 миллион теңге бөлінгенмен, қала ішіндегі жолдың сапасы сын көтермейді. Содан да болар. Мәселе күн тәртібінен түспей келеді. Облыс бойынша пайдаланымдағы автокөлік жолдарының жалпы ұзындығы 3052 шақырымды құрайды. Осы көлік жолдарын жамап жасқап қайта жаңғырту үшін биыл бюджеттен 22,9 миллиард теңге бөлініп, қалашылық жолдардың 76% ғана жөндеу жоспарда екенін мәлімдеді жауаптылар. Бізде ірі жобаларға тоқтала кетсем, Индер Қарабау Миялыш, Индер Қарабау 087 шақырым, соның қазіргі таңда 60 шақырымын қайта жаңғырттық. Енді осы 2023 жылы толықтай қаражат бөлінсе, жұмыстар толықтай аяқтап, қабылдау жоспарда тұр. Және бұған қоса Құрманғазы ауданында Құрманғазы премьер Терекатевка деген жол бар, 26 шақырым. Соның қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Және 7-ші разъезд Асан Азғыр Балғадық деген жолымыз бар. Және Ақкөл Қызылоба 4-ші разъезд Қиғаш автомобиль жолы тоже қайта жаңғырту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мемлекет басшысы 2025 жылға дейін республикалық маңызы бар жолдардың жағдайын 100%-ға, жергілікті жолдардың 95%-ын жақсартуды тапсырған еді. Десе де бюджеттен асфальт төсеуге жыл сайын миллиардтап қаржы бөлініп жатса да, жұрт жібі түзу жолға жарымай отыр. Атап айтқанда, қала сыртына қатынайтын жолдар мен кейбір қалашылық тас жолдар көңіл көншітпейді. Осы орайда ұлттық жол активтері сапасы орталығының маманымен сұхбаттасқан едік. Айтуынша, өткен жылы жасалған 74 жол құрылысынан 390 ақау анықталған. Активтерінің ұлттық сапа орталығының мамандары жыл бойы республикалық және жергілікті маңыздағы 74 нысанға 932 рет тексеріске шықты. Өткен жылы Атырау облысы аумағындағы республикалық маңыздағы жолдардағы құрылыс және әртүрлі сипаттағы жөндеу жұмыстарына 285, ал жергілікті жолдардан 105 ақау анықталды. Мамандардың мәліметінше жергілікті жолдарға жасалған 700-ге жуық сынаманың 181-і талапқа сай болмай шықты. Яғни сапасын көтермейді. Атап өтер болсақ, облысымыздағы 5491 шаршы метр жол мен 4937 шаршы метр асфальт бетон жабындысы пайдасыз деп танылған. Жауапты мамандар оған жол құрылысы мердігерлерін кінәлайды. Дұрысында бұл да құрылысшылардың кінәсі. Қарапайым тұрғындарға айтқызсаңыз, оны әкімдіктегілер қадағалауы тиіс дейді. Талап бойынша бұл жерде қоғамдық бақылау да болған жөн. Әйтпесе, қолданыстағы заңнама талаптарына сәйкес әкімдіктің барлық іске араласа беруіне болмайтын жерлері де бар. Бірақ жұмыс жасалып жатыр. Оны жоққа шығармаған абзал. Бастысы, жергілікті атқарушы органдар тұрғындар тарапынан қойылған кез келген арыз шағым орнықты мәселені байыптап назардан шығармауға бейіл. Әйтсе де, кейбір жерде жоққа жүйрік жетпей жататынын атап көрсеткен жөн. Мысалы, Еркінқала ауылдық округінің тұрғындарымен кездескен қала әкімінің уақытша міндетін атқарушы Серік Нысанбаев жиында көтерілген сұрақтың ешқайсысында жауапсыз қалдырған жоқ.
Еркін қала ауылдық округіне Ракуша, Балауса, Еркін қала ықшам ауданы мен Сарузек учаскісі кіреді. Жер көлемі 24836 гектар, аумақтағы жалпы халық саны 12000-нан асады. Ондағы тұрғындардың басым бөлігі балық аулау, мал және егін шаруашылығы, сондай-ақ кәсіпкерлік бағыттармен айналысады. Басқосуда ауыл тұрғындары әлеуметтік мәселелерді қозғады. Айта кетсек, жол, жарық, су, интернет желісінің проблемалары талқыға түсті. Қазіргі жағдайда ауылдың жағдай жақсы емес, шүкірде отырады. Мен қазір осы үйір басқарып отырған ағаларымызға, әкімдерге оның дейтін баға қолуға асырып тұрған жоқпын. Мына садикті былтыр тапсырылатын, күзде тапсырылатын садик тағы тапсырылмай қалды. Ол енді биылға қай уақытқа дейін барады? Мектеп мәселесі, мектеп и так өзі ақсақтап әрендеп сұрап едік, ол тағы тұр. Төртінші мәселе Қазақтелекомды біз мына келтіре алмадық. Қазақтелекомға бір 100 адамға нені қондырып еді, оны қай жерге апарып қондырып қойғанын білмеймін. Қазақтелекомның бастығы телефон соқсаң көтермейді. Жол мәселесі 2022-де сіз бана өзіңіз мен сөзімді айтып кеттім. Бұл төселген ШПС жолдарын түгелдей бетіне асфальтпен толықтай аяқтаймыз. Жалпы бұл жоба бойынша да негізі аяқтау мерзімі 2024 жылы. Толықтай 2022-ні 60 километр 46 көшені толықтай аяқтаймыз деген жоспарымызда жоспарлы түрде жұмыс жасап келе жатыр. Ал осы жылы ана жылы төселіп кеткен 25 километр 21 көшеге оны манағы толықтай асфальттың мызысын төсеп аяқтаймыз. Тротуарын салып беріңізші, бальюн шошатпай. Сосын барып қалған төсесіз. Реттейді соны. Енді көше жарығы бойынша бана айтып кеттім. Жоспарлы түрде жұмыстар жүзеге асырылып келе жатыр. Осы ақпан айының 15-ін дейін іске қосылады барлығы көше жарығы. Еркін қала ауылдық округінде жеке шаруашылықтар жақсы дамыған. Десе де олардың дамуына кедергілер де жоқ емес. Оның бірі шаруашылықтар жарықпен қамтамасыз етілмегені. Сондай-ақ ауылда 3000 бас мал бар. Төрт түлікті басына шаққанда әрқайсысына жайылымдық жердің жетіспеуінен олар ақжайық резерваттарының қорғалған аймағына кіріп жайылатын көрінеді. Осы бүгін 3 күн төрттің тұрасында резерваттың жеріне кірдім. Оның алдында бір сіздердің үлкен басшыларыңыз Астанадан. Сонызда өшеде бір жиналыс өтті. Сол кезде бізге шаруа жерлерде банадай крестьянское хозяйстволары бар ма, спискімен кіргізіңіздер малға деп. Сонда бізге талап кеткен деді Мерек ағамыз бар. Сол кезде бәрі қатысты. Ал кеше 3 күн 4 күн тұрысында барсам, резерват ағайықтың десе бана инспекторлар бізді кіргізбейді. Ал кеше барсақ, Алисия деген ханым, қазір Алисия деген ханым шықты. Алиса ханымнан орыстың азаматшасынан қорқасыздар. Ал бүгін қазекеңдер келсе, біздің төсімізге өтіп тұр. Сол неге? Бұл жерде заң бар. Ол Алиса заңға сеніп отыр. Ерекше қорғалатын табиғи аумақ деген мынандай заң бар. Бұл заңға жазған резерват емес, ақжайық емес. Бұны енді конституциялық заңмен манағы мәжілісте қаралып, осы заң шықты. Енді біз осы заңның аясында жұмыс жасауымыз керек. Жалпы қай мәселеде заң аясында шешілуі шарт. Бірақ өмір болған соң оның түйткілдері болады. Оған түбегейлі жеті көзқарас керек. Мысалы, мұғалімдердің сауықтыру жәрдемақысы әлі күнге дейін дұрыс төленбей келе жатыр екен. Білім беру мекемелеріндегі педагогтерге берілетін жүктеме 16 сағатқа ғана төленеді де, қалған сағаттар тарификация бойынша бос қалатын көрінеді. Атырау облысы білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіподағы қоғамдық бірлестігінің алдына қойылған мәселе осы жөнінде болды. Жылына бір рет берілетін сауықтыру жәрдемақысын жасаған жұмыс жүктемесіне сай ала алмайтын педагогтар амалсыздан кәсіподаққа жүгінген. Себебі әу баста өзара келісім жасалған. Жалпы облыста 8000-ға жуық мұғалім қызмет етеді. Кадр тапшылығы да өзекті мәселе. Білім беру ұйымдарына баққандай 400 ұстаз жетіспейді. Соның салдарынан бір мұғалім аптасына 40-50 сағаттан алуға мәжбүр. Бірақ 40-50 сағаты барда 16 сағатпен жұмыс істейтін ұстазда сауықтыру жәрдемақысын бірдей көлемде алады. Десе де 2020-2023 жылдары Атырау облысы білім беру басқармасы мен Қазақстан салалық білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіптік одағы қоғамдық бірлестігінің арасында
өзара келісімге сәйкес қызметтерді қоса атқару жағдайында жұмыс істейтін тұлғаларға жәрдемақы жалпы негізде тағайындалады және төленеді деп келіскен. Алайда білім беру мекемелері келісім заң емес деп ұстаздардың сұранысын қанағаттандырмай келеді. Кейбір мектеп біздерде жұмыс берушілер, мектеп директорлары біздің келісімді мойындағысы келмейді. Сөйтіп оларға әкімшілік Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылығы туралы кодексінің 3-ші тармақшасына сәйкес ұжымдық шарт бұл заңды құқықтық акт болып табылғаннан кейін оларға 400 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға әкеліп соғатындығын баса айтып көрсеткім келеді. Яғни бұл жерде жұмыс беруші ретінде жұмыс берушілер, яғни мектеп директорлары әкімшілік құқықты бұзып отыр деген сөз. Нөмірі 37-ші мектептің 25 мұғалімі былтыр жәрдемақы төленбегендіктен кәсіподақ құрамынан шыққан. Ал Дамбы өнер мектебінің 43 мұғалімі жәрдемақыны тиісті түрде төлемегендіктен шағымданған. Кәсіподақ мүшелері қажетті материалдарды жинақтап еңбек инспекциясына тапсырған. Аталған мәселе 2022 жылы 30 қарашада облыс әкімі Серік Шәпкеновтің төрағалығымен өткен комиссия отырысында оң нәтижесін тапқан. Алайда жыл соңында бюджетте ақша болмауы себепті сауықтыру жәрдемақысы аталған уақыт тағы да төленбет. Басқа облыстардың барлығында да бұл мәселе шешілген. Тіпті сауықтыру және вакантты шарттарымыз, мысалы Шығыс Қазақстан облысында азаматтық емес техникалық қызметкерлерге еңбек демалысына шыққанда бір айлық көлемінде жәрдемақы сауықтыру қаражаты төленіп келеді. Енді біздер Атырау облысы бірнеше облыстарға кәдімгі былай айтқанда біздің экономикамыз жағынан қуатты облыстың қаражатымыз болуға тиісті деп ойлаймын. Бір құмалақ бір қарын майды шірітеді деп сөз бастаған облыстық білім беру басқармасының басшысы Гүлнәр Сәдуақасова заң бұзушылықтарға жол жоқ. Мұғалімдер тиісті еңбегіне сай жалақыларын, жәрдемақыларын заң талаптары шеңберінде алуы керек дейді. Алайда тексеруші заң бойынша, ал кәсіподақ салалық келісім бойынша талап етуде. Оздоровленияға байланысты түсіндіруіміз керек. Өйткені басшылардың ұстанып отырғаны заң. Сіздің айтып отырғаныңыз приоритет отраслевое соглашениедағы мәселе неге алынады дейсіздер, негізгі болып саналады дейсіздер, ал сұрайтын тексерушілердің заң. Сондықтан осы жерде бір түсіндірме жұмысын жүргізіп, мен ойлаймын, дауға еңбек дауына жеткізбеуіміз керек деп. Сонымен жауыр болған мәселе әзірге шешімін тапқан жоқ. Алайда облыс әкімдігі аппаратының аудит қызметі Қазақстан Республикасы еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігіне және Қазақстан Республикасының оқу ағарту министрлігіне сауықтыру жәрдемақысын төлеу тәртібін нақтылауды сұрап хат жолдаған. Әзірге нақты жауап жоқ. Егер Шынтуайтына келсек, мұндай проблема барлық жұмыста да болуы мүмкін. Себебі көп жерде жұмыс берушілер өздерін жарты құдай сезінетіні бар. Кейде пайда қуып қызметкердің нәпақасынан жырық қалғысы келетіндер ақыры істің насырға шауып кеткенін аңдамай да қалады. Ондайда жүгінетін органның кесімі де қылыштай өткір болып, таразы басы тең тартуы тиіс. Қалай десек те, еңбек адамның маңдай теріне әлімжеттік қылған әділет емес. Себебі жоғары көрсеткіштер өздігінен құрала қалмайды. Нәтижені көрсететін нағыз майталман мамандар өз ісінің кәнігі шеберлері. Ал шеберлердің өнегесі халыққа кеңінен насихатталуы тиіс. Қанша жамандасақ та еңбек адамының тәжірибе мектебін өзгелерге үлгі сабақ етіп ұсыну, кең тарату ісі кеңес дәуірінде жақсы жолға қойылды. Оны жоққа шығаруға болмас. Соның арқасында тек Атырау облысының өзінде одаққа бағынған жылдары 90-ға жуық кеңес одағының батыры мен социалистік еңбекері шықты. Бұл өнеге ме немене? Өкініштісі, олардың есімдері бүгінде ұмытылуы жақын. Бірақ қазір сол игі дәстүрді мүлде ысырып қойып, халыққа оны басқаша тұрғыда насихаттап жатқандар да кездеседі. Айталық, былтырғы 8-ші қарашада облысқа сапары барысында Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев ескерткіш қою жөнінде өзіндік көзқарасын білдірді. Ескерткіштерді қоя бергеннен гөрі спорт пен медицина нысандарын салуға баса назар аудару қажет деген қатаң ескертпе де жасады. Әрине жөнсіз. Әр аудан, әр ауылда ескерткіштер қаптап кетсе, ол да қисынсыз. Дегенмен бұл ескертіш қоюды мүлде тоқтату дегенді білдірмейтінін де ескерген жөн. Себебі оның заңнама бойынша талаптары бар. Егер белгілі бір салада айрықша тер төгіп, елдің дамуына айтарлықтай үлес қосқан қайраткер болса, өскелең ұрпаққа өнеге ету мақсатында оны неге ұлығыламасқа? Мысалы, Сафи Өтебаев, Салық Зиманов, Фариза мен Қаршыға, Жұмекен, тағысын тағылар тек Атыраудың емес,
тотас ұлттың мақтанышы еді ғой. Әрине, ескерткішті орнатқанның сөкеттігі болмас заң жүзінде. Тек оның құнын еселеп арттырып, құлқынның қамын алға қоймасақ. Қазір облыс аумағында 1450 тарихи ескерткіш бар. Оның 313-і жергілікті, 4 республикалық маңызы бар және қалғаны тарихи маңызы бар нысандар. Ең алдымен мына келген ұсыныстар Атырау облысы тарихи және мәдени ескерткіштерін қорғау жөніндегі комиссияда қаралады. Содан қолдау тапқан жағдайда жергілікті әкімдіктің ұсынысымен мәдениет министрлігіне жолданады. Ал одан қолдау тапқан жағдайда конкурс аяқталады. Арғай жұмыстар жүргізетін болады. Ол енді ұзақ процесс болады. Монументтік өнер құрылыстарын орнату жұмыстары Қазақстан Республикасының тарихи мәдени мұра объектілерін қорғау және пайдалану туралы заңына және монументтік өнер құрылыстарын орнату қағидаларын бекіту туралы Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрінің 2020 жылғы 20 сәуірдегі нөмірі 103 бұйрығына сәйкес атқарылуы керек. Атырау облысында әсіресе аудандарда заң талаптарын ескермей ескерткіштер салу деректері де бар. Алдағы уақытта заңсыз, яғни монументалды өнер құрылыстарын орнату жөніндегі республикалық комиссияның мақұлдауынсыз ескерткіштер орнатылса, заң органдары арқылы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 145-ші бабына сәйкес жауапкершілік қолданылады. Тиісті комиссияның мақұлдауынсыз ескерткіштер орнатылып жатыр. Енді ондай жағдай кездескен болса, біздер енді әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске сәйкес жаза қолдануы мүмкін. Осы арада кімге ескерткіш қою мәселесін ендігі арада үкіметтік деңгейде шешу керек және мұның бір ережесі мен тәртібі болғаны да жөн. Кімге және қай жерге ескерткіш қою керектігіне де үкімет жанындағы арнайы комиссия ұсынысымен шешілген абзал. Ал бізде керісінше бұл мәселе жергілікті шенділердің шешімімен атқарылады. Мәселен, Кеңес одағы кезінде социалистік еңбек ері атағын 2 мәрте алғандарға ғана өз туған жеріне ескерткіш қою арнайы қаулымен жүргізілген. Біз осындай мәселені қазір қаулымен емес, қаржымен шешуге кірісіп кеткендейміз. Сондай-ақ, жеке бір әулеттің болмаса жеке бір рудың қорын құрып алып, сол қорға түскен қаржы есебінен өз руластарына түгендеп ескерткіш қою денінде жоқ емес, бар. Көкесіне көше, атасына алаңның атын сұрап алып бергендер бар. Тіпті қаланың өзінде сондай көшелерді көзіміз шалып қалады. Бірақ ол да бір атақ шығарудың, даңқ құмарлықтың көрінісі. Қарап тұрсаңыз, мұны да алдап сулап, ұсынысын өткізгендердің қулығы деуге болар. Әйтпесе, Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагер ретінде қаншама адамның есімі өтіп кетіп жатыр. Бір ғажабы, қазір көше атын сұраушылар көбейген. Екінің бірі соған құмар. Мұны немен түсіндірерімізді қайдам? Әйтеуір бүгінде екі жеп биге шығуды көздегендердің қарасы мол. Көпе көрінеу алдап соғып, тақыршаққа отырғызды дегенде әлеуметтік желіден көп байқаймыз. 10 теңге салып, 1000 теңге аласың деп жылпылдататын неше түрлі айлакерлерден құлақ сарсылып, көз түнеді. Енді интернет пен әлеуметтік желі арқылы алдайтындар көбейді. Түрлі желілік маркетинг, еш құжатсыз ақша беремін деп алдайтын шағын несие орындары әйтеуір түрі көп. Олардың құрбандарының саны да жылдан жылға артып барады. Биыл тек қаңтар айының өзінде 43 атыраулық тұрғын интернет алаяқтардың арбауына түсіпті. Былтыр облыс полицейлері тіркеген интернет алаяқтық бойынша 700-ден астам іс құжат 2021 жылғы көрсеткіштен 5%-ға көп дейді. Әрине, ақшасы көп бола тұра қаржылық сауаты төмен тұрғындардың бұл әрекетін ештеңемен ақтап алуға келмейді. Енді бірінші белгісі бойынша кеңес ретінде қоңырау шалып бірден ақша жайында әңгіме қозған адамға ол өзін кім болып таныстырса да сенбеңіз. Бейтаныс адамның айтқанын істеп, ол айтқан нұсқауларды орындамаңыз. Әсіресе оған өзіңіз туралы ақпарат бермеңіз. Күмән туғызатын қосымшаларды жүктемеңіз. Адамдардың көбі құрылғыны өшіру арқылы қашықтықтан қол жеткізу сессиясын тоқтатқан жағдайда алаяқтар онлайн банкингке қол жеткізе алмайды деп ойлайды. Алайда қылмыскерлер бірнеше секунд ішінде пайдаланушының телефондағы барлық деректерді оқып, оны өз құрылғысына жібере алады. Интернет алаяқтар көбіне тауар сатып алуды себеп қылып, сіздің ақшаңызды шотыңыздан шешіп алуға тырысады. Одан бөлек арзан бағада пәтер жалдау секілді жарнамалармен арбап та жатады. Жыл басынан бері өзге облыстардың да азаматтар мен азаматшалары интернет алаяқтықпен айналысқан. Нақтырақ айтсақ, Қызылорда облысының азаматшасы мен Қарағанды қаласының тұрғыны. Интернет алаяқтығы жылдан жылға өсіп келе жатыр. Оның ішінде азаматтарымыз арыз жазған кезде сөйлесеміз, қандай жағдайда алданып қалып, сол кезде өздері айтып отырады. Біз білдік,
мындай алаяктык бар экен, мен билмей калдым, мен естидим, болмайтын алдын ала төлөм жасауга болмайтын. Өзүм бир сактанган жокмун. Дейт, ал боюнча профилактикалык иш-чаралар жүрүп жатır. Энди бана жагдайга ар бир адамга бир өзүнө бир керек заты болот, керек нерсеси болот, сону алгысы келет. Бул жерде эгер де өзүбүздүн тургундарыбыз акшаны аудармаса, алаяктын ою иске аспайды. Иске аспайт, ол банага сол жерде утулуп калат. А эгер де алаяктар бир адамды алдагысы келсе, соңуна дейин аппарат, соңуна дейин акшасын шешкизет. Оңго мындай жагдай болгон, Атырау каласынын тургундары келип арыз жазат. Бир тургун арыз жазат, инвестиция боюнча акшамды салып жибердим, балемге эсе көбөйтүп беремин деп. Биз ол кисиге түшүндүрдүк, ол болмайды. Алдан сизди алаяктар алдады, энди сенбеңиз деп. Чыгып, келесун тагы да акшалда жүргөн жагдайларда болду. Қазіргінің дәуірі заманның түлкі болса, тазы бопшал дегеннің дәп өзі. Егер оған назар аудармасаңыз, немесе бейімделмесеңіз, өзгеге өкпеңіз болмасын. Өйткені нарық найқалауды сүймейді. Осындай дәйектерді ой сарабынан өткізіп көрсеңіз, халықтың шынымен тәқір кедей еместігін аңғаруға болады. Әйтпесе, тұрмысы нашар адам қанша қалағанмен өзгеге инвестиция сала қоймаса анық. Олай болса, алаяқтықтың бұл түрінен опық жегендердің ішіп жемнен тартпағандар екен бағамдайсыз. Қазіргінің талабы әділет. Мемлекет те, бұқара да соны таңдады. Тірліктің талабы да сол. Ал жұрт пайдасына таза жолмен тура бастайтын ер табылса, қазақ халқы соңынан ерері шын. Өйткені жұрт әділ болмай, жұрт ісі оңға баспайды. Ұлт көсемі Әлихан Бөкейханның сөзімен айтсақ, заң адам пайдасына жазылады. Адам заң үшін тумайды ғой. Олай болса, әр адам өзінің жауапкершілігі мен адал пейіл ықыласты ынсабына нәпсісін жеңдірген абзал. Әйтпесе, өзің түйеден өткен жетекшіл болсаң, саған ақыл не керек дейді ұлт қайраткерлерінің бірі. Демек, біреудің дегенімен жүретін адамға ақылдың керегі бар ма дегенді ұқтырады. Әлбетте, заманның талабына қарап, талғамын қалыптастырып келе жатқан халқымыз сондай атты күнге әділетті қоғамға да жетеріне күмән жоқ. Бірақ сол ізгіліктің барлығы өзімізден басталуы шарт. Тек ұрпақтың амандығы, заманның тыныштығы, халықтың бақуат ғұмыры бәрінен биік. Ендеше осы айтылған келелі кеңес оралымды ойдан өзіңіз түйін жасаңыз, патша көңілді көрермен. Сау, саламат болыңыздар.